Бәріне сәлем! Бұл жерде мен, Саламат. Мен қазір Қостанай облысында, яғни Жангелді ауданына қарасты Бидайық ауылында, ол осы ауыл өте кішкентай болғанымен, мұнда жері өте үлкен. Кезінде бұл жерлерге бидай егілген. Міне, мынау Міржақып Дулаттың кесенесі, міне, мұражайы. Негізінде бұл егін еккенін көруге болатын болсақ, ана жерлерде комбайндар, тракторлар және де басқа да көліктерді, яғни көліктерді көруге болады. Міне, біз қазір музейге кіреміз, бірақ жабық тұр. Әже, секіріп кірейін ба? Секіріп кірейін ба? Тиктеп қояды ғой.